Жамбыл облысында Қордай ауданы халқының тең жартысы, яғни 75 мыңға жуығы өзге этнос өкілдері. Олар түрлі салада жетістікке жетіп, еліміздің өркендеуіне өзіндік үлесін қосып жүр. Ауданда ұлтаралық келісім нығайып, тілі бөлек тілегі бір, өзге этнос өкілдері мемлекеттік тілді меңгеруге де ден қойған. Бірлік және ынтымақ форумына Қордай ауданында тұратын 33 этностың өкілдері қатысты. Келелі кездесуге Қазақстан халқы ассамблеясы өкілдері мен төраға орынбасары қатысты. Этномәдени бірлестік жетекшілері шарада өз ойларын ортаға салды. Аудандағы ұлтаралық келісімді нығайту мақсатында атқарылатын жұмыстардың барысы мен жоспары айтылды. Мы всегда были дружны. Біз бұған дейінде достық қатынаста бірлікте өмір сүріп келеміз. Ал бұл форумнан соң қарым-қатынасымыз одан да жақсы жаққа нығаяды деген сенімдемін. Мемлекет басшысы Қазақстан халқы ассамблеясының 33 сессиясында негізгі деген 5 басымдықты белгілеп берді. Осы ұстанымды алға қойып, бірлігіміз бен ынтымағымызға сызат түсірмеуіміз қажет. Жалпы Қордайда 8 этномәдени бірлестіктер тіркелген. Олар қоғамдық жұмыстарға атсалысып, қайырымдылық шараларын да жиі өткізеді. Еліміздің бірнеше аймағын топан су басып, елбасына күн туғанда аудандағы өзге этнос өкілдері бірлігін көрсетті. Олар апат болған аймақтарға 67 тонна гуманитарлық көмек жіберді. Ал форумда ұлтаралық мәселелердің алдын алу, жастар мен білім саласына аса мән берілді. Біздер мынау біріктіретін фактор бірден бір жол ол қазақ тілі. Қайта мемлекеттік тілді білген азамат ол ертең өсіп, ол ертең емін-еркін жүре алады, кез келген Қазақстаннан өңіріне барып жұмыс жасай алады, үлкен биік белестерге шығуға мүмкіндік алады. Осылайша этнос өкілдері бірлік пен ынтымақты арттыра түсуге ниетті екендерін жеткізді. Салмақты ойларды саралаған форум соңы аудан өнерпаздарының концерттік бағдарламасына ұласты. Мерей Баядилдар, Байділдә, Жамбыл облысы, 24 KZ.